Мен оны 23 жасымда кездестірдім. Жас, пысық, жауапкершілігі мол жігіт болатын. Екеуміз жалға алған бір бөлмелі пәтерде тұрып жаттық. Бірге өстік, бірге аш қалдық. Бірге несие жаптық. Бірінші баламыз ауырту болғанда түнімен дәріхана іздегені әлі есімде. Екінші баламды босанғанда аяғымнан сүйіп, сен менің батыр анамсың деп еді. 15 жыл менің өмірімнің ең жақсы, ең қиын, ең шынайы жылдары осы кісінің жанында өтті. Қиналғанда да, қуансам да бірге болатын адамым сол ғана сияқты көрінді. Бірақ бір күні бәрі өзгерді. Ол жұмыстан кеш келгенді шығарды. Телефонын тығып ұстайтын болды. Мені кінәлайтын, ұсақ-түйек көбейіп кетті. Менің күлкімде, асымда, сөзімде оған ұнамай қалды. Тіпті балаларымыздың күлкісі де, шулағаны да шаршатты ма білмеймін. Сол күндері мен өзімді бөтен үйде жүргендей сезіндім. Қасында жүрген адамның көзінде бұрынғы мейірім жоқ екенін сезу өлімнен де ауыр еді. Күндердің күнінде түн ортасы ауғанда телефоныма хабарлама келді. Қасында жатқам. Жай ғана қарап қоя салайын дегенмін. Сағынып кеттім. Ертең сол жерге келші деген жазу тұр екен. Жүрегім атқақтап кетті. Жаным ауырып кетті. Күйеуіме қарап едім, ұйықтап жатыр. Бірақ мен үшін сол сәтте бәрі бітті. Ертеңінде сұрадым. Бұл кім? Жай таныс, ештеңке болған жоқ деді. Бірақ ол сені сағыныпты ғой. Сағынса не болыпты? Сен де туыстарыңды сағынасың ғой деп күлді. Ол күліп тұрғанымен менің ішім қанжылап тұрды. Кейін білдім, сол әйелмен көшеде танысқан екен. Бір аялдамада автобус күтіп тұрыпты. Сосын сөйлесіп кеткен. Бірінші кездесуде өзі шақырыпты. Кешкі серуенге, кафеге, сосын тағысын тағы. 15 жылдық отбасылық тарих бір кездесуден әлсіз болып шықты. Балаларымызды мектепке апарып, кешке сол әйелге бару үшін ертерек жұмыстан сұранып жүр екен. Мен ас үйде кешкі ас дайындап жатқанда ол басқа біреуге күт мені деп жазып жатады екен. Сол күні ол үйге келмей қалды. Телефоны өшірулі, хабарласа алмай, кірпік іле алмадым. Қанша ренжісек те, қанша үндемей қалсақ та, ол ешқашан түнде далада қалмайтын. Бұл жолы бәрі басқаша болды. Ішімнен бір дауыс айғайлап тұрғандай. Ол соған кеткен, сол әлгі әйелге. Дәл қазір соның үйінде. Жүрегім тас төбеме шығып. Қан қысымым көтеріліп, екі көзім шарасынан шығардай болды. Жүрегім дүрсілдеп, тынысым тарылып кетті. Ол менің қасымда емес, басқа елмен түн өткізді ме? Менің күйеуім, менімен серттескен, өмір бөліскен балаларымның әкесі бөтен бір әйелмен бе? Сол сәтте бәрін тастап, соған барғым келді. Бетін тырнап, шашын жұлып, қолына беріп, көз жасымды көрсетіп тұрып, сен неге менің отбасымды бұздың? Сен неге менің балаларымның әкесін тартып алдың деп айғайлағым келді. Айна алдына келіп, бетімді әрең таныдым. Көзім ісіп кеткен, түрім шаршаған. Мен кімге айналыппын? Осы жылдар ішінде өзімді жоғалтқанмын ба? Шашымды жинап, пальтомды киіп есіктен шыға бере, балалардың жатын бөлмесіне көз тастадым. Екеуі де ұйықтап жатыр. Анашым деп күбірлеп жатты кішкентайым түсінде. Сол сәтте мен тоқтадым. Не үшін мен өзімді жоғалтып басқа елмен соғысқа дайындалуым керек? Ол үшін бе? Өзімді неге төмендетуім керек? Жоқ, мен жеңіліп тұрсам да мейірімдана, адал жар болып қалған едім. Ал ол бәрін сатқан сатқын ғана. Мен жастығымды құшақтап үнсіз жыладым, бірақ өзіме серт бердім. Bir күні мен бұл күндерді тек күліп еске аламын. Bir күні ол бәріне өкінетін болады, бірақ тым кеш болады ол кезде. Таң атқанша көз ілмедім, қайтып келеме жоқ па білмеймін. Бірақ ішімде бір үміт пен бір қорқыныш қатар мазалады. Сағат таңғы 9-дар шамасында есік қатты ашылды. Ол көзі қызарып кеткен. Кешеден бері ішкені белгілі. Жағдай сұрап келген жоқ. Керісінше, сен мені аңдып жүрсің бе? Телефонымды ақтарғаның не масқара деп үйге айғайлап кірді. Менің болсам үнсіз тұрдым. Себебі шаршадым. Ішімдегі балам үшін сабыр сақтағым келді. Балаларды оятпа, жай сөйлесейік дедім. Сөйлесудің қажеті жоқ. Сен мені өзгертіп жібердің. Үнемі ренжисің, үнемі қабағың ашылмайды. Мен бақытты болғым келеді деп айғайлады. Бақыт па?
Сенің бақыт дегенің бір аялдамада көлденең көшеде танысқан әйел ме? Ал мен өткізген 15 жылдық бақытсыздық па сонда? Дедім көзіме жас алып. Ол жақындап келіп, сен мені түсінбейсің деді де бір сәтте мені итере салды. Қатты соққы болды. Шалқамнан құладым. Ішімде бала бар екенін сол сәтте айта алмадым. Себебі қорқып кеттім. Ол тоқтамастан мені қорлай берді, қол жұмсады. Балалар көздерін уқалап тұрып, көріп, жылап тұр. Қорқып бір бұрышқа тығылып қалды. Сол күні кешке мені жедел жәрдем алып кетті. Ішімдегі балам, кішкентай жүрек соғысы тоқтап қалыпты. Кешіріңіз, баланы сақтап алып қала алмадық, деді дәрігер. Құлағым шыңылдап кетті. Дүние төңкеріліп түскендей болды. Мен жыламадым, ештеңе сезбедім. Сол сәтте жүрегімнің бір бөлігі өліп қалғандай болды. Ол көңілдесі үшін менің ішімдегі сәбиді өлтірді. Мен ол кешті ешқашан ұмытпаймын. Балаларымның қорыққан көздерін, жүрегімнің үзіліп кеткенін, қолыма салып берген кішкентай баламды. Сол түннен кейін мен ауруханадан шыққан соң бірден ажырасуға арыз бердім. Көп ойланбадым. Ішімде қайнаған ашу емес, өлі тыныштық қана болды. Өзім үшін емес, балаларым үшін кеттім. Олар менің көз алдымда әкесінен қорқып тұруға тиіс емес еді. Сот процесі ұзаққа созылды. Ол келіп, бұл әйел жүйкесі ауытқыған. Балаларды маған беріңдер деп айғайлап, мені кінәлап бақты. Ата-енем де қарап тұрмады. Сен келін болмай қалдың, ұрпақ жалғастырмайтын әйелге не үміт, деді енем. Бірақ олар сол ұрпақтың іште өлгенін естісе де жүректері жібіген жоқ. Сот балаларды маған қалдырды. Сол сәт ішімнен, Құдайым ешкімнің басына түспесін, бұл бірақ менің жаңа өмірімнің бастауы еді. Бірақ бәрі осымен бітпеді. Ол қайта-қайта мазамды ала берді. Кейде түн ортасында мас болып келіп есікті қағатын. Кейде жұмысқа барып ұрыс шығаратын, телефонға хабарлама жіберіп қорқытатын. Сен менің өмірімді құрттың, балаларды алып кеттің, сен енді ешкім емессің деп қорқытатын. Балалар кішкентай, қызым түнде жылап оянады. Анашым, әкем келіп бізді алып кетпей ме дейді. Көзінен жас тамып жатады. Ұлым болса ішіне бүгіп жүреді. Ештеңе айтпайды, бірақ кейде әкесінің суретін көріп, үндемей бұрылып кетеді. Ата-енем де қарап тұрмады. Балаларды саған бергенше бізге берсін деп қамқоршылыққа таласты. Ал мен ішімде жара, сыртымда күлкімен өмір сүріп жаттым. Жұмысқа барып, кешке балаларға ертегі айтып, жыламай жүруге тырыстым. Көшеде бірге тұрған үйіміздің жанынан өтіп бара жатқанда қолым дірілдеп қорқып кетемін. Себебі ол үй менің армандарым жерлеген үй. Бірақ мен сол үйде қалмадым. Мен балаларыммен бірге жаңа өмір сүре бастадым. Сөйтіп, арада 7 жыл уақыт өтті. Кеше ғана кішкентай болып төсегіме кіріп жылайтын балаларым бүгінде өз ойы бар, сабырлы, саналы жеткіншекке айналды. Ұлым университетте оқиды. Қызым мектептің үздік оқушысы. Мен болсам кішкентай дүкен ашып өз тірлігімді дөңгелетіп отырмын. Үйіміз кішкентай болса да жылы, тамақ қарапайым болса да адал. Көңілім тыныш, жаным еркін. Балаларым анасы үшін бәріне дайын. Ұлым бірде, анашым, мен ертең жұмыс істеп, сені ештеңеге мұқтаж етпеймін деді. Ал қызым, сіз менің ең мықты батыр анамсыз деп хат жазып береді. Мен сол хатты жастығымның астында сақтаймын. Кей күндері үнсіз жыласам да бақыттымын. Себебі балаларымның күлкісі мен үшін өмірдің ең тәтті сыйы. Ал ол ше? Бір кезде бәрін тастап, бізден бас тартқан, бақыт үшін кеткен адам көңілдесімен арасы суып кеткенін естідім. Ішкілікке салынып, жұмысынан да қуылған екен. Ата-анасы көз жұмған, жалғыз қалған. Бір күні көшеде кездесіп қалдым. Көзіне тіке қарай алмадым. Мен де үнсіз өттім. Кешірдім бе? Жоқ. Бірақ кек сақтаған жоқпын. Себебі кек жүректі тоздырады. Менің жүрегімде енді тек балаларымның үміті мен махаббаты ғана бар. Біз бірге қартаймадық, бірақ мен балаларыммен бірге қайта гүлдедім.